Байлақтудың 3400-ден астам бала бақшамен қоштасты. Айта кетейік, қазіргі таңда қалада 100-ден астам мектепке дейінгі ұйым жұмыс істейді. Оның 35-і мемлекеттік, ал 74-і жекеменшік бала бақша. Бүгін Ақтау қаласындағы нөмірі 57-ші Ақбота бала бақшасында түлектердің қоштасу кеші ұйымдастырылды. Ақтау қаласындағы мектепке дейінгі ұжымдар арасында бұл бала бақша біраз асуларды бағындырған. Биыл бұл бала бақшадан 80-ден астам бала түлек атанып жатыр. Мектеп алды даярлық тобының бүлдіршіні Ханшайым Мұратқызы алфавиттегі 42 әріпті жаттап, бүгінгі бөлбу қиялады. Ондық саннан құралған есептерді шығаруда да осы балабақшадан үйреніпті. Балабақшамен қоштасу кешінде балдырғандар әріптерден сөз құрап, цифр санаудан сайысқа түсті. Түлектердің әжелері мен ата-аналары балабақша ұжымына ақ тілектерін жолдап алғыстарын білдірді. Бойынша биылғы жылы 4 мектеп алды даярлық тобы мектеп табалдырығын аттамақ, ондағы бала саны жалпы 85 бала. Бүлдіршіндеріміз бітіріп жатыр. Жыл сайын жаңашылдық енгізіп, оқу қызметтерін түрлендіру мақсатында баланың шығармашылығын шыңдап, қанатын қатайтып, талантын ашып, тәрбиешілердің, педагог қызметкерлердің еңбегі өте зор. Біз балабақшамен қоштасып жатырмыз. Енді балабақшаны сағынатын боламыз.